Амансыздар ма, жақсыларым? Бүгін осындай керемет печеньенің рецептімен менің балапандарым сіздер үшін бөлісетін болады. Каналыма тіркеліп, лайк басып, комментария жазыңыз. Ең біріншіден 3 жұмыртқаны сындырып саламыз. Үстінен қантты қосамыз. Венчикпен жақсылап араластырып, қанттың мөлшерін өзіңіздің қалауыңыз бойынша қосуға болады. Бізде стакан 200 миллиграммдық. Ұнды да сондай стаканмен өлшеп салдық. Венчиктің көмегімен жұмыртқа мен қантты жақсылап ақ көбік болғанша шайқаймыз. Содан кейін електен ұнымызды өткізіп қосатын боламыз. Онымызды бірнеше бөліп салатын боламыз. Жақсылап араластырып, түйіршіксіз болу керек. Сұйық қаймақ ретінде қамыр шығады. Міндетті түрде балапандарыңызбен қосылып, бірге жасаңыздар. Өте қызықты, әрі дәмді шаймен бірге ішесіздер. Қамырымыз осындай әп-әдемі болып шығады. Пергамент төселген листке ас қасықпен алып, құйып, домалақ пішінде қыламыз. Осы қамырдан 2 лист шықты. Құрметті менің оқырмандарым, 1000 подписчикке толдық. Ең алдымен Алла Тағалама, содан кейін сіздерге рахмет айтқым келеді. Сіздер мені жаңа видео түсіруге шабыттандырасыз. Каналымда 1000 подписчик саны толған кезде мен өз арманымды айтқым келген. Ал менің арманым анамды қуанту. Қызып тұрған пешке 180-200 градуста пісіріп аламыз. Қамыры жұқа болғандықтан 5-7 минут жеткілікті. Пештен алып шығып, абайланыз күйіп қалмаңыз. Осылайынан печеньені қысып аламыз. Саңырауқұлаққа, құлаққа ұқсайтын формамен. Өте қызықты болып шығады. Дәл осы рецептпен жасайтын болсаңыз, пікіріңізді комментария бөлімінде жазып отырыңыздар. Міндетті түрде жасауға кеңес беремін және құрамы қол жетімді заттардан тұрады. Әрі оңай, керемет дәмі бар печеньені сізде жасаңыздар. Каналыма тіркеліп, лайк басып, комментария жазуды ұмытпаңыздар. Арнамда керемет видеолар өте көп, әрі пайдалы. Қазақ каналын бірге дамытайық. Дәстүрлі дастарханмен дастарханыңызды жайнатып жүріңіз. Келесі видеода аман саулықпен кездескенше сіздермен болған Абилова Алия. Сау болыңыздар!